Грузияның ең ірі инвесторы Қазақстан. Елде 100-ге жуық қазақстандық компания қарқынды жұмыс істеп жатыр. Мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыповпен кездескен Грузияның Қазақстандағы елшісі Зураба Петарадзе осыны айтты. Сондай-ақ елші елбасының 5 институционалды реформасының маңыздылығына тоқталды. Азиядан Еуропаға кедергісіз жүк тасымалдауға мүмкіндік беретін Еуразиялық трансконтиненталдық коридор жобасына екі елдің қатысуын талқылады. Парламентаралық ынтымақтастықты дамыту жайында сөз етті.